Коронавирус Чехия білім жүйесіне де бірқатар өзгерістер енгізді. Билік оқушылар мен студенттерге қатысты жаңа ереже бекіткен. Енді әр баланың сөмкесінде кем дегенде екі маска мен оны сақтайтын жеке қорап болуы тиіс. Шәкірттердің білім нысандарында жүріп тұруы да қатаң бақылауда болады. Келесі материалда толығырақ. Чехияда вирусты жұқтырғандар саны қайта өскенімен билік мектептерді жаппауды шешті. Себебі оқу жылының аяқталуына көп уақыт қалмаған. Сондықтан әр шәкірт өзімен бірге сөмкесінде бірнеше маска алып жүруі тиіс. Бетпердені дәлізге шығып асханаға барғанда тағу қажет. Ал сынып ішінде міндетті емес. Тек балалар бір-бірінен алшақ отырса жеткілікті. Қазір ата-аналар балаларының мектепке бару-бармауын өздері шешеді. Мемлекет тек оқушыларды қорғау үшін жаңа ережелер қабылдады. Сабақтан тыс оқу, тақырыптық үйірмелер және өзге де көпшілік қатысатын шараларды өткізуге тыйым салынған. Басты тәртіптің бірі сыныпта 15 шәкірттен артық оқушы болмауы тиіс. Ата-аналар балаларын қандай күні, қандай сабаққа жіберетінін алдын ала хабарлауы қажет. Мектепке мұғалімдер мен шәкірттерден басқа ешкім кірмейді. Бірақ бұл ережелер жергілікті тұрғындар арасында наразылық туғызып отыр. Ішкі қауіпсіздік шараларынан бөлек профилактикалық шаралар да қарастырылған. Мысалы, оқушының мектепке келуі үшін ата-ана баласының коронавирусты жұқтырмағаны туралы анықтама келуі тиіс. Егер бала дерттен емделіп шыққан болса, одан өзгелерге еш қауіп жоқ екенін растайтын құжаттар тапсырады. Бұдан бөлек ата-ана баласының мектепке баруына жазбаша рұқсат беруі қажет. Онсыз ешкім оқу орнына кіргізілмейді. Ал жоғарғы оқу орындарының студенттері мен талапкерлер биліктің жаңа реформасын қуанышпен қабылдады. Себебі оқу орнына қабылдау және ішкі емтихандар жеңілдетілген жүйе бойынша жүргізіледі. Емтихан тапсыратын пәндер азайтылып, оқу орнына түсу балы төмендетілген. Елдегі барлық университеттер маусым айының ортасына дейін оқу орнына қабылдау бойынша жоспарын дайындауы тиіс. Жұлдыз Атагелдиева, Александр Грес, Дмитрий Лукша, Павел Невит, хабар 24. Чехия.